Сәлем достар, Асалема арнасына қош келдіңіздер. Баршаңызды бүгінгі Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Бүгінгі видеоблогымызда Наурыз көже әзірлейміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Наурыз көжемізге қажетті заттар: ең алдымен сүрленген етімізді алдық. Мұнда бір қазымыз және еті бар, сүйегі бар, яғни қыстан қалған сүрленген етті сақтайды Наурыз көжеге арнап. Және арпамыз, тары қосамыз, мынау дайын түйілген бидай және жүгеріміз керек болады, қатық және айран және тұз қосамыз. Және көжемізге өз қолымыздан қамыр илеп, яғни кеспе қылып кесіп саламыз. Оған кішкене ұн алдық және тұздық суымыз, бір жұмыртқамен илейміз. Кастрюлемізге етімізді салдық. Суымызды етіміз батқанша толтырып аламыз. Суымызды құйып алдық. Енді етімізді 2 сағат қайнатып аламыз. Қайнатып пісіреміз. Тұз саласыздар. Қайнаған кейін тағы тұзын көреміз. 2 сағат қайнатып пісіріп аламыз. Етіміз піскенше біз қалған дәнді дақылдарымызды пісіріп аламыз, жеке кастрюлемізге салып. Барлық дәндерімізді салып алдық, кішкене тұз себеміз. Су құйып пісіріп аламыз. Дәнді дақылдарымыз қайнады, толық пісіріп аламыз. Бетінде кішкене көбігін алып тастасақ болады, тазалап. Етіміз қайнайын деді, бетіндегі көбігін ашылып қайнамай тұрып тазалап аласыздар. Жаңағы алмасақ, қазір қайнаған кезде көбігі астына түсіп кетуі мүмкін. Сондықтан қарап тұрамыз. Көбігін жақсылап тазалап аласыздар. Етіміз пісуге жарты сағат қалды, яғни 2 сағат қайнатып жатырмыз. Және біздің дәнді дақылдарымыз 35-40 минутта пісіріп алдық. Яғни суытып аласыздар. Енді біз кеспеміздің қамырын илейміз. Қамырымызды илеп, жайып, кеспе қып кесіп дайындап алдық. Және етімізді түсіріп алдық. Енді ең алдымен қамырымызды сорпаға пісіріп аламыз. Қамырымыз пісті. Енді дәнді дақылдарымызды саламыз сорпамызға. Бір қайнатып жіберіп, оттың астын өшіріп, суытамыз сорпамызды. Содан кейін барып етімізді саламыз. Етімізді сақтап турап, ең алдымен қазымызды турап аламыз. Соңынан етімізді қосамыз. Көжемізді суытып аламыз. Одан кейін соңынан айранымыз бен қатығымызды қосамыз. Көжемізді суытып алдық. Енді қатығымызды кішкене осы көженің сорпасынан алып құйып жібересіздер. Кішкене езіп жібереміз.
Benim kokordunuz. Birinchi ayranimizni quyamiz. Және қатығымызды қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Негізі наурыз көжені еліміздің әр өңірінде әрқалай дайындайды. Белгілі бір рецепті жоқ. Мысалға, өзіңіздің үйіңізде қандай дәнді дақыл бар, мысалы күрішпен де қара құмықта қосып жасап жатады. Ал менің өзіме ұнайтын дәнді дақылдарым осы. Сондықтан бидай, арпа, жүгері, жаңа қарымызды қосып дайындадық. Мінекей жақсылап араластырып, Selim çok ben. Sultan. Көже. Әділет, саған да ма наурыз көже? Ya. Bye dostlar. Пока. Уже не кетtim. Мам, қара. Міне, көже. Верштің ғой? Маған шықтың ғой? Мінекей достар, біз бүгінгі наурыз көжемізді әзірлеп болдық. Егер рецепт ұнаса, пісіріп көріңіздер, өте дәмді. Наурызымыз құтты болсын, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Сау болыңыздар. Сау бол.